Бір күні бір жынды кісі мешітке кіреді. Байқасақ, намаз оқуға келген сияқты, бірақ намазға тұра салмайды. Айналасына қызыға әрі таңырқай қарай бастайды. Бір бұрышқа, сосын екінші бұрышқа қарап, мұқият зерттеп, тез шығып кетеді. Біраздан кейін арқасына байланған отындарды көтеріп, қайтадан мешітке кіреді. Дәл намаз басталарда жамағатпен бірге сапқа тұрады. Бірақ арқасындағы отындарын арқалап жүріп, намазды әрең бітіреді. Рүкух пен сәждеге барған сайын отындар жерге түсіп, шулы дыбыстар шығады. Мұндай әрекет жамағаттың көңілін алаңдатып, намаздан көңілдері бөлінеді. Ақыры намаз біткен соң, барлығы реніштерін білдіре бастайды. Әркім өз пікірін айтып, мәселе имамға дейін жетеді. Имам сол ауылдың адамы болғандықтан әлгі жындыны жақсы таниды. Оның жай күйін түсініп, жұмсақтықпен: «Балам, мынадай намаз бола ма? Арқаңа отын арқалап алып, өзіңді де, өзгелерді де мазаладың ғой. Келесі жолы ештеңесіз келіп, намаз оқы, жарай ма?» дейді. Сонда жынды жүзі мұңайып: «Сіздер осылай намаз оқымайтын ба едіңіздер? Әдептеріңіз осылай емес па?» деп сұрайды. «Қайдағы әдеп?» Имам таң қалады. Сонда жынды кісі былай деп жауап береді: «Имам мырза, мен намаз оқуға мешітке кірдім. Өзіме лайық орын іздеп айналаға қарасам, бәрінің арқасында бір нәрселер бар екен. Әркім осылай намаз оқиды екен деп ойладым да, үйге барып мына отындарды алып келдім. Енді неге ренжісіз? Ашуланатын болсаңыз, бәріне ренжіңіз, тек маған емес» дейді. Имам таң қалып: «Менің арқамда да бар ма сонда?» деп сұрайды. «Иә» дейді жынды, «бәрінің арқасында жүк бар». Жамағат жындының сөзіне күлкімен қарап, оны жай ғана жындының ісі ғой деп қабылдайды. Бірақ жынды енді жекелеп әркімнің арқасындағыны сипаттай бастайды. Мысалы, мына кісінің арқасында көгілдір көзді бір бала бар еді, ал мынаның арқасында үлкен алма ағашы, анау сынған есік көтеріп тұрса, мына бір кісі қазан тамақ арқалап келген, біреудің арқасында қуырылған тауық, ал ана кісінің арқасында жасыл көзді қараторы әйел бар, басқаның арқасында қарт анасы отыр. Содан соң екі қолын қусырып, басын шайқап: «Бос ешкім жоқ, бос ешкім жоқ» деп қайталайды. Бұл сөздерді естігенде жамағат бір-біріне үрейлене қарап, әркімнің айтқаны шындық екенін түсінеді. Себебі әркім намазда дүниелік уайымдарын ойлап тұрған. Бірі дүниеге келетін баласын, бірі бақшасындағы жеміс ағаштарын, бірі жөндейтін есігін, енді бірі асханасындағы тағамын. Біреу ішер тауықты армандаса, басқасы сүйгенін, ал енді біреу бағып отырған қарт анасын ойлап тұрды. Сонда имам қорқынышпен: «Ал менде не болды?» деп сұрайды. «Негізі ең таңғаларлығы сізде болды, имам мырза. Сіздің арқаңызда үлкен сиыр тұр еді». Сөйтсе имам сиыры ауырып өлді ме, әлде жазылды ма деп уайымдап тұрған екен.